Түркістан облысында гендерлік зорлық-зомбылыққа қатысты мәселелер азайған. Сондықтан саладағы оң тәжірибелермен бөлісу мақсатында бүгін облыстық қоғамдық даму басқармасының ұйымдастыруымен шаһарда семинар өтті. Оған республиканың түкпір-түкпірінен жауапты сала мамандар қатысты. Айта кету керек, жиынға Біріккен ұлттар ұйымының халықтың қоныстануы саласындағы қоры мұрындық болған. Толығырақ тілші бейне материалында. Отбасындағы тұрмыстық зорлық-зомбылық ананы жастып, баланы жасқан шақ етеді. Ал оның алдын алу үшін бүгін Түркістанда республиканың бірнеше қалаларынан жауапты мамандар жиналды. Семинардың мұнда өтуіне басты себеп облыста зорлық-зомбылыққа қатысты деректер азайған. Мұны Біріккен ұлттар ұйымының халықтың қоныстануы саласындағы қорының сарапшысы мәлімдеді. Бірақ та азайғаны рас. Бізде өңірлер жаңағы барлығын беріп атыр аудандар. Бір айта кететін мәселе, мысалы үшін 16-17 жылы бізде жаңағы отбасындағы зорлық-зомбылық болып жатса, бұл отбасының ғана жұмысы деп, ешкімге полицияға да жүгінбейтін, ешқайда айтпайтын отбасында жылап сықтап отыра бере тұрған. Міне бүгінгі таңда ол кісілер жаңағы өзі отбасынан шығып, көмек сұрап, көмек алып, отбасыларын түзетіп, бақытты отбасы болып жатқандар бізде өте көп. Жалпы қоғам дертіне айналған құбылыспен жұмыла күресу маңызды. Сондықтан ведомство аралық тең қою жүйесі 2017 жылдан бастап облыс көлемінде пилоттық режимде жүзеге асуда. Жоба өзінің оң нәтижесін бергендіктен алдағы уақытта өзге өңірлерде де басталады. Киелі Түркістан қаласында ЮНЕПА ұйымының ұйымдастыруымен жалпы елімізде қазіргі мәдени бұқаралық дамыған қоғамда қатерлі бір сондай бір ауруға ұшыраған сондай бір дерт десек те болады. Осы зорлық-зомбылықтың шараларын алдын алу және оның алдағы практикалық жұмысын жасау жөніндегі осындай бір керемет семинар ұйымдастырылып жатыр. Еліміздегі әрбір алтыншы әйел зорлық-зомбылықтан зәбір көреді. Отбасындағы және қоғамдағы құқығы бұзылғандардың әрбір үшіншісі мүгедектігі бар азаматтар екенін ескерсек, бүгінгідей басқосулар өзектілігін жоғалтпайды. Балым Әлшер, Талғат Елеубеков, Түркістан 24.